енді ана Тоқаеваға келесіңді біз үйге барамыз содан кейін тамағымызды ішеміз да түсте сұрап алшы. Бір күн бассейнге барам бүгін деп түсте содан болды. Өзің солай айтқансың ғой ана неге күн ыстық болған кезде барамыз. Маманы несетін мен бассейнге барғым келіп тұр, сен айтқансың ғой күн ыстық болғанда барамыз деп. Мамамды сұрап алшы деп тұрмын ғой. Мама, ертең бассейнге барайық, ертең 29 градус.